Сауапқа сансыз батырып, күнәңді бойдан сапырып, Аллаға мойын бұрғызып, тәубаға елді шақырып, Рамазан өтіп барады. Нәпсімді естен тандырып, жүрекке иман қалдырып, қап-қалың мұңнан арылтып, үміттің шамын жандырып, Рамазан өтіп барады. Періште көктен жаудырып, жын перілермен жау қылып, сәресін ішкен мүміннің әр жұтым суын дәмді қап, Рамазан өтіп барады. Күнәһарларды жылатып, сәждеге басын құлатып, ораза тұтқан жандарды ораламын деп жұбатып, Рамазан өтіп барады. Малынып нұрға дидары, күшейіп рух иманы, Аллаға алғыс айтатын мұсылмандардың мейрамы. Рамазан өтіп